тряпка. Ребят, добрый день. Тут такая информация, значит, все грантники должны, значит, взять карточки в Жусанбанке на стипендию, которую, да? То есть, у кого есть, вы не идете, а у кого нету еще этой карточки в Жусанбанке, грантники, идете в ближайшее время, бывает на работу, идете на завтра, чтобы получить вот эту карточку в Жусанбанке. Хорошо, потом не читайте. Сперма, сперма, бүгін сіздермен не күшіліңіз жылумен қамту жүйелерін. Сәлем, сперма, жылумен қамту жүйелерін пайдалану негіздері дәрісін бастаймыз. Сіздерге оқитын энергетикалық жүйелер кафедрасының аға оқытушысы Агилбаева Мереке Жанатовна. Жылумен қамту жүйелерін пайдалану негіздері. Жылумен қамту жүйелері энергетикалық шаруашылықтың және өндіріс аудандары инженерлік құрылғыларының маңызды бөлігі болып табылады. Осы жүйелерді пайдалануын ұйымдастыру үшін ірі қалаларда арнайы өндірістер құрылады. Пайдаланудың негізгі мәселелерінің бірі жылу тұтынушыларға сенімді жылу беруін ұйымдастыру болып табылады. Ол үшін жылу тұтынушыларға құрылғыларының, жылу желілерінің және жылу көздерінің жұмыстарын ұйымдастыру, тұтынушылар және жылу тұтыну құрылғыларына дұрыс жылу жіберуді реттеу және бақылау, жылу желілерінің және жылу көздерінің жылу дайындау құрылғыларына күнделікті дұрыс көзқарас арқылы жайсыз учаскелерді өз уақытында табу, оларды дұрыстау және ауыстыру, құрылғыларға жөндеу және желілік тексеру өткізу, апаттық жағдайларды тез анықтау және жөнге келтіруді тез қамтамасыз ету, жылу тұтынушылар құрылғыларының жағдайын жүйелік бақылауын ұйымдастыру. Жылу желілерін пайдаланушы ұжымдарды өз жұмыстарын, жылу көздерін және жылу желілерін техникалық пайдалану ережелерін, жылу желілерін пайдалану кезінде техникалық қауіпсіздік ережелерін, жылу желілерінің пайдалану кезінде басқару инженерлік техникалық ережелерін, мемлекеттік техникалық ұйымдастыру бақылау мен шығаратын нұсқаулары мен басқа ережелерді және өртке қарсы талаптарды басқару керек. Жылумен қамту жүйелерін құрылғыларының жаңартылуы, оның пайдалану әдістері, пайдаланатын ұжымның еңбек өсуіне, жылу электр орталығының да жылу мен электр энергиясын орналасқан өндіру түрінің өсуіне әр уақытта шартты жылу
шартты жылу жүктемелерін қамтамасыз етуге көбінесе көп назар аударылады. Үлкен қалаларда жылу желілерінің пайдалануын ұйымдастырып басқару үшін бірнеше аудан қалыптасқан құрылымдар болуы мүмкін. Бұл құрылымдардың негізгі буындары ретінде желілік аудандық диспетчерлік қызмет саналады. Өндірістік негізгі желілік аудан көбінесе бір немесе екі өндірістің негізгі желілік аудан көбінесе бір немесе екі жылу желілерді пайдалануын жүргізеді. Желілік аудандар желілердің барлық пайдалануын қамтамасыз етеді. Жылудың реттелуін орнатады. Орындайды. Жылу тұтынушыларға жылу көзқарасын жүргізеді. Осыған сәйкес аудандық жылу пункттері және жылу желілері жөндеу жұмыстарын өткізетін ұжымдар қарастырылады. Жұмысшылармен қарым-қатынас бойынша аудандардың оперативті ұжымы, аудандардың кезекші ұжымы тәулік бойы жұмыс істеуін іске асырады. Орталықтандырылған жылумен қамту жүйелері барлық буындарының ұйымдасқан жұмысын қамтамасыз ету үшін диспетчерлік қызмет құрылады. Жылумен қамту жүйелерінің масштабына байланысты диспетчерлерді қызмет әртүрлі құрылымды кіші жүйелерде бір сатылы, ірі жүйелерде екі сатылы болады. Ол орталықтандырылған диспетчерлік пунктінен және аудандық диспетчерлік пунктінен тұрады. Өзінің функцияларын дұрыс орындау үшін диспетчерлер пункттер жылумен қамту жүйелерінің жылу желін сипаттау нүктелеріне жылу тасымалдағыштың параметрлерін бағдарламасымен жайғасуы тиіс. Ол диспетчерлік пунктінен алыс қашықтықта орнатылады. Байланыстың телеметриялық каналдарын құрастырған кезде қалалық телефонды кабельдерді және өзіндік кабельді линияларды пайдаланады. Ол негізгі телеметриялық ақпаратпен негізгі қабылдау әдістерінің бірі болып саналады. Онда басқару тобы мен өлшеу негізі сипатқа ие болып табылады. Жылу тағындайтын автоматтандырылған қондырғылар мен сорғыш жылулық станциялар, ірі секциялық камералары, камералы магистраль жылулық жүйеде телебақалау мен телеқадағалау негізгісі болып табылады. Өлшемнің негізгі ауданына оның бақылауы мен басқарылуы негізгі болады. Ал жылу электр орталығы болса, тек үнемдеу мен ұсынуды атқарады. Ал қолданушы мен ұсынушының негізгісі оның жеткізіп беру мен пайдалануы. Диспетчерлік пункттің негізгі мақсаты диспетчерлік шит пен басқару пункті. Шитте магистралды сүлбе көрсетіледі, ал нақты түрде оның негізгісі өзгеше болып келеді. Диспетчерлері басқару пульті мен шиті үнемді жағдайда шығынды азайтып, персоналды тұтынуына көптеген пайдалы қасиеттер жасайды. Амортизацияның көмегімен басқару негізгі диспетчерлік пункте көптеген нақты тасымалданатын қасиеттер, оның ішінде түзету тәртіпте өндеу және бақылау көздерінің жылдық қасиеттерін, гидравликалық жүйеде оптимизациялық және өнделетін қасиеттер жылу жүйесінің бақылау мен оны жүзеге асыру қасиеттерін, сорғыштық станциялар, магистральдық сырмалар мен болтық байналық.